The mist clings heavy to the fjord tonight. Two shadows moving in the pale moonlight. I check my axe, you sharpen your blade. Side by side, we are never afraid. You aren't a ghost following in my wake. You're the shield that holds when the mountains quake. A queen of the forest, a wolf in the fray. We march to the rhythm of the iron gray. Equality carved in the runes we bear. The weight of the world is a weight we share. The ravens are watching from the ancient tree. I look at you and I see me. No step behind, no soul to lead. Together we plant the warrior seed. Gold in the fire, Silver in the soul. two halves of a heart making the circle whole. When the shields clash like Ассалаумағалейкум, жамағат! Бүгін Түркістан жамағаты кезекті өзінің шаруашылықтарды аралау сапарында ең СНГ-ге әйгілі белді шаруашылықтардың бірі Нұртас ағамыздың шаруа қожалығына келіп қалдық. Міне, бұл жерде көптеген осындай сатылымда керемет 2005-тің тұсақтары бар. Көрсеңіздер, Атомның, Ақбураның қыздары. Мына жерде қазір 2026-ның төлдері. Қазір көріп тұрғандарыңыз, 2026-ның да еркек төлдері сатылады, 2025-тің еркек және де ұрғашы төлдері сатылады. Бұл жерде қазір мына келесі сіздерге ұсынылатын бейнеде көретін боласыздар. Қазір мына Нұртас ағамыздың өзі де түсіндіріп отқандай, бұл жерде Ақбураның, Атомның және де Зиданның ұрғашы төлдері, дәл осындай 2026-ның төлдері. Бұлар 3-4 айлық қозылар. Дәл осындай 3-4 айлық 2026-ның Ақбураның, Атомның және де Зиданның қозылары сатылады. Сіздерге соңында осы комментарий бөліміне Нұртас ағамыздың өзінің нөмірін қалдыратын боламыз. Міне, көрсеңіздер, костяк деген өте жуан, бойлары биік, ұзын, құлақтарының орналасуы енді керемет. Міне, қараңыздаршы, не деген құлақ мынау! Орналасуы, жатысы, барлығы тамаша, керемет түскен. Бұл шаруашылық бүкіл СНГ-ге әйгілі, себебі малының тазалығы, малының жүнінің тазалығы, барлық экстерьерінің, құлақ орналасуының, құйрықтары, барлығын келтіре білгендігімен ерекшеленеді. Қазір мына Нұртас ағамыздың шаруашылығында мега сатылым болып жатыр. Мыналар 2025-тің төлдері, Атомның төлдері. Осылар да сатылымда. Нұртас ағамыз таныстыра кетеді. Аватар. Аватар, иә? Bir, 1,4, 1 жас, 1 жас 3 ай. Ой, 1,4, 1 жас 3 ай. 1 жас 3 ай. Былтыр 15 ақпан күні туылған. Екінші мынау. Сенатор деген. Аха. Міне, кетіп бара жатқан, иә? 98 Көштен, бойы. Көштен. Бойы 98. Ол да атаның баласы. Міне, әкесі анау. Сосын мынау Атом анау. 10 мамыр туылған. Мынау. 10 мамыр. Анау дәу қой тұр ғой. Иә. Дәу қой. 96 сантиметр бойы. Севан, Севан. Соның баласы, егізінің сынары. Ұрғашысы алма. Иә. Ол енді тіс жарды. Былтыр 10 май туылған. Осындай бір жақсы қошқардан қосатын болсаңыздар, бүкіл өздеріңіздің қораларыңызды асылдандырып алуға болады. Міне, керемет, мына костяктарын қараңыздар, тұмсық та бар, дененің орналасуы. Мынау атақты Атомның өзі. Атом деген қошқар, міне, Нұртас ағаның осы қазіргі таңда жұмыс жасап, керемет төлдерді шығарған қошқары осы Атом қошқар. Ал мына қошқар, бұл құдай қаласа, сол Атоммен жәндегі Ақбурадан түскен төлдерге биылғы Нұртас ағамыздың шаруашылығында жұмыс жасайтын қошқар. Осы қошқардан басқа қошқарлардың барлығы сатылады. Тамашалап, пікірлеріңізді қалдырып, жақсы репосттарыңызды жасай кетіңіздер. Міне, көріп отқандарыңыздай, Нұртас ағамыздың шаруашылығы енді керемет керемет қойларға бай екен, машалла.